الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم قدر من المسلمان قوم. Бүгінгі айтыла тұрған тақырып мұсылмандардың арасында, жалпы халықтың арасында көп таралып кеткен мәселе, ол балағат сөз сөйлеу. Балағат сөз сөйлеу, біреуді жамандау, жаман сөзбен біреуді зікір қылу, осының барлығы балағат деп аталады. Жалпы ол дінімізде құптала тұрған нәрсе емес. Алла Тағала Құран Кәрімде мұсылман адамдардың бір-бірлерінің мәмілесі қандай болу керек жайында Алла Тағала وَقُلِّ عِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَن. Менің құлдарыма айт, олар бір-бірлерімен сөйлейтін болса, ең көркем, ең керемет деген сөздерді таңдап тұрып сөйлесін. إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ. Егер үйтіп сөйлемейтін болса, олардың араларына міндетті түрде шайтан кіреді. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنْسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. Ал шайтан момынның немесе адамның анық жауы емес па деп айтады Алла Тағала. Сол себепті мұсылман адам бір-бірлерімен мәміле қылған кезде сөздерді таңдап сөйлеу керек. Қалай сөйлеу керек? Біреуге уағыз қылып жатқан кезде де Алла Тағала удуу иля сабили раббика бил хикма. Алланың жолына уағыз қылып шақыратын болсаң, хикметпен шақыр. Ва мауизатил хасана. Және де жақсы уағызды айт деп айтқан болатын. Сол үшін де тіпті балағаттау былай тұрсын, дауыс көтерудің өзі дінімізде дұрыс мақталынған іс емес ол. Ол мақталынбайды, дауыс көтеріп, шектен шығып сөйлеудің өзі мақталынбайды. Сол себепті аулақ болу керек. Пайғамбар алейхиссалату уассалам өзінің бір хадис шарифтерінде айтады, адам кейбір сәттерде бір жаман сөзді айтады, бірақ өзі де сол жаман сөзді айтып жатқанын білмей қалады. «Ла яра фиха балан» дейді. Немесе оның жамандығын сезбей қалады, бірақ Алла Тағала оны сол жаман сөзі арқылы тозаққа жақындатып қояды. Бірақ кейбір кезде жақсы сөз сөйлеп жатып та оны да байқамай қалады, бірақ Алла Тағала оны сол жақсы сөзі арқылы дәрежесін көтереді дейді. Қараңыздаршы қандай мәселе болып жатыр. Бұл хадисті имам Ахмад жеткізеді, хадистің санады, хадис сахих болып саналады, яғни дұрыс хадис. Айтқым келіп отырған не нәрсе, кейбір адамдар балағаттау сөздері, я өсек ғайбат сөздері, осындай жаман сөздер олардың әдеттеріне айналып қалған. Олар әңгімелесіп, әңгіме барысында қалай біреуді жамандап немесе боғауыз сөз айтып жатқанда байқамай қалады. Ол әдетке кіріп кеткен. Қояйын десе де қоя алмай жүрген адамдар бар. Көрдіңіздер ма? Адам байқамай қалады дейді. Ал мына мұсылман адамдардың жақсы бір Құдайға құлшылық етіп жүрген адамдардың жақсы бір әдеттері, Мұхаммед десе болды, саллаллаху алейхи уассалам деп пайғамбардың атын естіген бетте оған салауат айтуға шығады. Таңғы бір субханалла, машалла, альхамдулилла деген бір зікір сөздерді көп айтады. Таң қалып жатса, жақсы таң қалып жатса, маша алла дейді. Бір қайғылы бір жаңалық естіп қалса, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, алладанбыз, аллаға қайтушымыз деп айтады. Я Алла Тағала бір нығмет беріп жатса, альхамдулилла деп айтады. Алланы пәктеп субханалла деп айтады. Я жақсы қуанып жатса тағы Аллаху акбар деген сөздерді айтады. Бұның барлығы жақсы сөз тараптарынан болып есептеледі. Ал балағаттау ол дұрыс болып есептелмейді. Сіз қараңызшы, қазақ бұл балағат сөзге қандай ат қойды? Боқ ауыз сөз деп қойды. Боқ ауыз сөз. Ата айтып тұр, ол сөздің ұяттығы жоқ, енді боқ ауыз сөз деп атыр. Бұл сөз сасық сөз деген сөз. Керек емес, аузыңды састат деген сөз. Ғайбатта ауызды састатын бір жаман бір иіс негізінде. Себебі Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде сахабалармен тұрған уақытында бір жаман бір иіс шығады. Сахабаларына қарап тұрып, бұл иіс қайдан келді білесіңдер ма дейді. Кімдер дегенде, бізді 200 адамдар біз жайында ғайбат сөз сөйлеп жатыр, бізді артымыздан сөз сөйлеп жатыр, бұлар солардың ауыздарынан шығып жатқан иіс деп айтқан етті. Сол себепті ғалымдарымыз айтады, бұл ғайбаттың өзіндік бір жаман иісі бар дейді. Бірақ қазір ол неге сезілмейді десе, өйткені біз барлығымыз сол, соны айтып жүрік. Ол иіс өзімізге сезілмей қалды. Бірақ одан тыйылып алыста жүрген адам міндетті түрде оның иісін сезеді, құрметті ағайын. Сол себепті боқ ауыз сөз де жаман сөз, балағат сөз, ауызды саста тұрған сөз, одан алыстау керек. Кейбір бізде жаман әдет бар тағы да. Мынау жаман айтпай жақсы жоқ дейді. Біздің елімізде бір жақ біреудің боқтағанды жақсы көреді бүкілі. Бір жақ бар, өздері біліп жатқан шығар, олар анадан боқтауды жақсы көреді. Екінші жақ бар, олар әкеден боқтауды жақсы көреді. Шеше деп бастайды.
біреулер әке деп бастайды. Бірақ пайғамбарымыздың жететін сахих болған бір хадис бар. Сахабалар тұрып пайғамбарымызға қарап жатқан сәтте пайғамбарымыз айтады: «Ла тасуббул валидайн». Ата-аналарыңды боқтаушы болмаңдар. Сол кезде сахабалар таң қалып: «Я Расулалла, кайфа насуббул валидайн?» «Я Алланың елшісі, ата-аналарымызды қалай боқтаймыз біз?» деп таң қалған сәтте пайғамбарымыз айтты: «Сендер біреуді әкесінен немесе шешесінен боқтайтын болсаңдар, біліңдер, өзіңнің әкеңді, өзіңнің шешеңді боқтағанмен бірдей күнә аласың» деді. Бейне бір өзіңді, әкеңді, шешеңді боқтап атқанда күнә аласың деді. Неге? Ғалымдарымыз түсіндіреді. Шейх Нұриддин айтыр, бұл хадисті түсіндірген кезде айтады: себебі адам біреуді боқтаған сәтте дейді, ол адамда қарап тұрмайды, оның боғауыз сөзіне қарап тұрып, аузы ашылып, тыңдап тұрмайды. Ол да оның әкесінен боқтайды, ол да оның шешесінен боқтайды. Дәл солай, сен өзіңнің әке анаңа сөз тиюіне себепкер боласың. Өзіңнің әке анаңа сөз тиюіне өзің себепкер боласың. Себебі сен оның анасынан боқтамағанда, әкесінен боқтамағанда, сенің де әкеңді, анаңды ешкім боқтамайтын еді. Сол үшін де бұл өте қауіпті тұрған нәрсе. Бұл балағат сөз, тастау керек. Алла Тағала Құран Кәрімде адамдарға насихат қылып мынандай нәрсені айтады: қараңыздаршы, бұл манағы айтып жатқан сөзге қандай дәлел болады. Алла Тағала айтады: «Аузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Ва ла тасуббул лазина яд'уна мин дуниллах фаясуббуллаха адуван бигайри илм». Садақаллаху алазим. Алла не дейді? Алладан өзге біреуге жалбарынып жүрген, Алладан өзге біреуге табынып жүрген, Алладан өзге біреуден сұрап жүргендерді сен балағаттама. Сен оларды боқтама. Себеп неге? Фаясуббуллаха адуван биғайри илм. Бір жаушылықпен, жек көрінушілік сезіммен олар сен табынып жатқан Аллаға сөз тигізе бастайды дейді. Сен біреуді боқтайсың, біреудің дінін боқтайсың. Сол кезде боғауыз сөз айтатын болсаң, ол сенің құдайыңа сөз тигізеді. Алла Тағала ескерту жасап отыр. Сіз не нәрсеге себепкер болып қалуыңыз мүмкін? Сіз Алла Тағалаға тіл тигізген адам, тіл тигізуіне біреудің себепкер болып қалуыңыз мүмкін. Сол себепті балағат ол қайда болсын құпталмайды. Алла құптамайды. Алланың елшісі құптамайды, шариғат құптамайды. Және де сөз ол атылған оқ. Сол себепті балағат сөзден тыйылып, дұрыс сөз сөйлей білейік, әдеби сөз сөйлей білейік, көркем сөз сөйлей білейік. Біз қазір өзіміздің тілімізде емес, өзге тілдің адамдарында, өзге тілде боқтауды үйреніп алдық. Өзге тілде боқтауды үйреніп алдық. Баяғыда біз білеміз, қазақтар сөзге шешен болғаны соншалық, мақалмен, сөз соптау шеберлігімен не істейтін? Адамдарды соғысты тоқтата алатын. Сол үшін сөз ол сиқыр деп айтылады. Сөз сүйектен өтеді деп айтылады. Ал біз майдаланып кеткенбіз. Аузымызға түрлі сондай боғауыз сөздер салып. Сол үшін айтайын дегенім, сондай сөздерден тыйылып, Алла Тағала бізге жақсы сөз сөйлеуді ғана жазған болсын. Алла разы болсын баршаларыңызға.